Петропавлда клиент күні өтті. Оны Microsoft Қазақстан компаниясы мен Қазақтелеком акционерлік қоғамы бірлесіп ұйымдастырып отыр. Шара барысында телекоммуникация саласындағы жаңашылдықтар әңгіме өзегіне айналды. Тақырыпты әріптесім Самат Қайырденұлы сабақтайды. Microsoft Қазақстан компаниясы бүгінде ел аумағында мыңға тарта фирмамен қоян-қолтық жұмыс істеуде. Кәсіпорын болашақта беделін одан әрі арттыруды мақсат етіп отыр. Айта кету керек, компания іскерлік және жеке қолданысқа арналған көптеген бағдарламалық өнімдерді ұсынумен айналысады. Я приехал сюда к вам, да, из-за... Қазір ақпараттық технологияның дамыған ғасыры, сондықтан жылдам жұмыс жасауға мүмкіндік беретін IT технология қолданысын кеңейту әрине заман талабы. Ал оның әлемдегі жедел дамуымен ілесіп, озық үлгілерін уақытында игеру біз үшін маңызды болып табылады. Сондықтан бүгінде міне Қазақтелеком акционерлік қоғамымен бірлесіп, клиент күнін ұйымдастырып отырмыз. Шараға облыс орталығындағы ірі кәсіпорындар мен ұйымдардың өкілдері қатысты. Олар бұл салада атқарылып жатқан тың жұмыстар жайында жан-жақты мәліметтер алды. Microsoft Қазақстан компаниясы енді мұндай жиынды Павлодар қаласында ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Мы как работники, сотрудники. Біз байланыс саласының қызметкерлері ретінде бұл бағытта қандай жұмыстар атқарылып жатқандығынан әркез таныс болуымыз керек. Міне Microsoft Қазақстан компаниясының өкілі бізге көптеген жаңашылдықтар жайында айтып берді. Олардың барлығы біздің өңірде де жүзеге асатын болса, жақсы болар еді. Себебі қазір ақпараттық технологиялар саласының дамыған уақыты. Жиын барысында IDTV цифрлық желісі де әңгіме өзегіне айналды. Айта кеткен жөн, аз уақыт ішінде ақпарат кеңістігінен ойып орын алып, көрермен көзайымына айнала білген солтүстік Қазақстан облысы әкімдігінің муниципалдық телеарнасы IDTV цифрлық телеарналар желісіне қосылды. В связи с многочисленными просьбами наших клиентов... Тұрғындардың сұраныстарына байланысты IDTV цифрлық желісіне 1 қыркүйектен бастап өзгертулер енгізілді. Яғни біз бүгін өзіміздің клиенттерімізге арнап аймақтық топтамалар пакетін ұсынып отырмыз. Оны кез келген адам үйінде отырып пульттің көмегімен қосады. Тағы да айта кететін жайт, 13 қазаннан солтүстік пакет желісіне муниципалдық телеарна қосылды. Енді аталмыш арна цифрлік телевизия арқылы еліміздің барлық аймағына хабар тарату мүмкіндігіне ие болды. Бұл өңірлік пакетті қосу тегін жүргізіледі. Самат Қайырденұлы, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.